Облыс әкімі Даниал Ахметов аудандық мәслихат депутаттарының келісімі бойынша Жарма ауданының жаңа әкімін таныстырды. Бұл лауазымға Нұрымбет Сақтағанов тағайындалды. Нұрымбет Сақтағанов әр жылдары облыс әкімінің орынбасары, Ұлан ауданының және Семей қаласының әкімі лауазымдарын атқарды. Облыс әкімі жиын барысында ол қызмет еткен жылдары өзін ауданының проблемалары мен міндеттерін нақты түсінетін жақсы басқарушы ретінде көрсете білгендігін атап өтті. Жарма ауданы әкімінің лауазымына тағайындау үшін Сақтағанов Нұрымбет Аманұлы кандидатурасын келісуге ұсынамын. Нұрымбет Аманұлы бастық қызметке жеткілікті тәжірибесі бар деп үлкен сенім бар. Аталған кандидатураны қолдауды сұраймын. Қадірменді жерлестер. Нұрымбет Аманұлы 1970 жылы 6 тамызда оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. Еңбек жолын институт бітіргеннен кейін 1992 жылы Қызылордадағы нөмір 172 орта мектепте мұғалім болып бастаған. 2007-2010 жылдары Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің көші-қон комитеті төрағасының орынбасары. 2010-2012 жылдары Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің мемлекеттік бақылау және аумақтық ұйымдастыру жұмысы бөлімінің мемлекеттік инспекторы. 2012-2015 жылдары Шығыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары қызметін атқарды. Ал 2015 жылдан 2018 жылға дейін Шығыс Қазақстан облысы әкімінің бірінші орынбасары болды. 2018-2021 жылдары Ұлан ауданының әкімі лауазымын атқарған. 2021 жылдың қаңтар-маусым айлары аралығында Семей қаласының әкімі болып еңбек еткен. Сенім артып қолдауларыңыз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Жарма өңірі жерасты қазба байлықтарына, қойнауы малға, ауыл шаруашылығында үлкен резерві бар өңір. Бастысы бірлігі жарасқан еңбекқор халқы бар. Қазіргі таңда біз ауданымызда қордаланып қалған мәселелерді нақтылап, оны жауапкершілікпен шешу жолын бірлесе ұйымдастырамыз. Осы бағытта мен депутаттар корпусы мен әріптестеріммен мемлекет басшысының, үкіметтің, облыс басшылығының алдымызға қойып отырған үлкен міндеттерін жоғары деңгейде жақсы жауапкершілікпен шешеміз деп сенім білдіргім келеді. Сөз соңында Жарма ауданының жаңа әкімі Нұрымбет Сақтағанов қордаланған мәселелерді салаға жауаптылармен бірлесіп шешетіндігін, алда атқарылар іс көп екендігін айтты. Аяулым Смағұлова, Алтай ақпарат.